Сарагаш ауданы Нурлы жол ауылындагы жалгыз мектеп шамамен 50 жыл бурун жатахана ретинде салынган. Ал 30 жыл бурун аул халкы көбөйгөн соң бул имаратта уакытча мектеп ретинде ашкан. Содан бери мектептин такта мен порталлары да ауыспапты. Ал бүгүндө шагын гана билим уясына бала сыймай, окуучулар 4 ауысым менен окуп жүр. Үлкенім саат 8-де барады, экинчи ул балам саат 12-де мектепке келет. Үшүнчүм 2-де окуйду. 4-нчү кишкен кызым Екінші сынып оқитын қызым саат 4-те келіп, 7:30-8-де үйге қайтады. Мектепте бізде 45 минуттан емес, 35 минуттан оқиды. Неге? Неге? Не класс жетпейді. А бізде арапты уақыт жетпейді. Арапты қосып оқи алмайтын оқушылар бар. Неге? Олар менен өту үшін, мысалы, оларға жұмыс жасау үшін класс керек. Мектепте жалпы 670 оқушыға тек 10 кабинет қана бар. Бөлме жетпеген соң ғимараттағы орындық пен үстел сыйған жердің бәрі сыныпқа айналған. Тіпті арнайы мұғалімдер бөлмесі болмағаннан кейін 70 ұстаз дәліздегі бір үстелде отыратын көрінеді. Ал тар бір бөлмеде директордың екі орынбасары, психолог пен медбике отырады. Санпистанция стандартқа сай емес дейді, тақталарын тесік дейді, порталарын есік алды асфальт жоқ дейді, оның бәрін мұғалімдер жасамаймыз ғой. Есік алдын қолдан келгенше семент құйдық сөзің үшін. Навестерге оқушылар құламасын деп мұзда тайғап, қолдан келгенше істедім. Сонда да мұғалімдер 670 мыңнан асық штраф салады, өздері төлейді. Дәлізінен екі адам қатар жүре алмайтын білім ошағының мәселесін шешу үшін мұғалімдер есік алдындағы ескі ғимаратты да қажетіне жаратуға мәжбүр болыпты. Мәселен, бұрын асхана ретінде салынған ғимарат кейінгі 10 жылда акт залының, кейде спорт залының қызметін атқарады, ал кейде тіпті оқушыларға сабақты да сонда өтетін көрінеді. Бұл қоймаға мұғалімдердің өзі өзге мектептерден қалған парта тақтаны жинап, кейін жөндеп өз мектептеріне қояды. Бұл мәселені айтып, ауыл тұрғындары 7 жылдан бері білім бөлімінен бастап облыс әкіміне дейін барған. Тұрғындар ауыл ішінен мектепке деп өз жерін беріп, құжатын да реттепті. Алайда шенеуніктер жаңа мектеп салуға құлық танытпайды, әлі де асығар емес дейді олар. Мектептің жаңа 320 орындық боп документі жазылып кеткені жалған ақпарат болған өзі. Сол кездегі білім басқармасы және сол кездегі бізде директор болып отырған адамдар соны жазып жіберген сол айынан. Соны дәлелдейм деп осы уақытқа шейін келді сол. Сендерде жаңа 320 орындық болғаннан соң екі ауысымға 640 орындық болады. Сендерде мектеп жақсы, нормальный дейді, қайтара береді бізді. Шын мәнінде 101 деңгей оқушы кетеді квадратқа бөлгенде. Ал жергілікті билік мәселені биылдан бастап шешіп жатырмыз дейді. Нақтырақ айтқанда, мектеп жанынан жаңа ғимарат салуды жоспарлап отыр екен. Қазіргі таңда 300 орындық мектептің құрылысы жоспарлануда. Бүгінгі таңда мердігер анықталды. Биылға жоспарланған 10 миллион ақшасына октябрь айынан бастап қатылған қаз басталады. Жалпы құны 1 миллиард 151 миллион 712 мың теңге. Келесі жылдың оқу жылына пайдалануға беруге жоспарлануда. Жауаптылар жаңа мектеп құрылысы бір жылда аяқталады деп отыр. Егер білім ошағы уақытында салынса, Нұрлы жол ауылындағы 4 ауысымдық сабақ кестесі толық жойылмақ. Гүлден Дәурен, Абзал Тұрабек, Футрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.